Балаларды тәрбиешілері тұншықтырып соққыға жыққан Жетісу облысындағы балабақша жабылды. Ал бүлдіршіндерге қол жұмсаған қызметкерлер жұмыстан қуылған. Оқиға Головацкий ауылындағы Жаскент балабақшасында болған. Тәрбиешілердің бір емес бірнеше рет балаларды тоқпақтағанын мекеменің бейнебақылау камерасына жазылғанын көруге болады. Кадрде мұғалімдер бүлдіршіндерді төсекке жатқызуға тырысып, итеріп ұрады. Тып-тыныш отырған баланы жұлқып, иығынан салып қалады. Ата-аналар олардың соққыға жығылған денелеріндегі көгерген іздерін байқапты. Дереу полицияға арыз жазып, қылмыстық іс қозғалған. Ал жергілікті әкімдік мекемені 10 күнге жабылғанын хабарлады. Сондай-ақ тәрбиешілер мен балабақша меңгерушісінің жұмыстан босатылғанын айтты. 15 мамыр күні білім және полиция бөлімінің қызметкерлері балабақшада бейнебақылау камераларын қарап, тексеру жұмыстарын жалғастыруда. Балабақша меңгерушісі мен тәрбиешінің көмекшісі және негізгі тәрбиеші үшеуі 15 мамыр күні жұмыстан босатылды. Қазіргі уақытта аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 140-бабы 3-тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды.